Күн яхшы болсын, балалар радио тыңдаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында Алимат Матакаева. Басылаймыз тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио беруімізді. Озған радио берулерімізде біз халқымызға манелі тарихлық іске Сүйінбекедің Қазан ханлығының тағына отырғанының 470 жылдығына рас барып, бұл ақылы, білімлі, ярасықлы ханидың ақында сөз бардырған едік. Бүгінгі беруімізде біз сол темады бардырмаға деп ойланамыз. Сүйінбеке Юсуп бидің қызы болған. Соның үшін оның бақтысы Ноғай ордадың, ноғайлардың бақтысынан айырып болмаймыз. Ноғай ордадың тағында Юсуп би отырған заманы, ордадың шешеке ятқан заманы болып белгілі. Оның ақында бұл уақытларды тергейтаған әлімлердің, тарихшылардың білдірулері бар. Бұл бидің ақында біздің беруімізде әлім Курмансейітова Аминат хабарлайды. Әлгі заманда әрбір халық өзінің тарихын бұрынғыдан бек бай тарих, бек көп сыйлы адамдарымыз болған, икон, бұрынғы тарихымыз бар деп тереңдетіп көрсеткілері келеділер. Сол себептен біз қарағанда Ноғай орда оның тарихы, оның билері, мырзалары, мырзалардың тотай қызлары, Евразиядың тарихында олардың ісі, яшауы икон орынды тұтқан. Емтеңдестіріп қарағанда міне Керу Кавказда алақ, басқа ерлерді алақ. Ноғай ордадай икон өкіметі болған. О ордада отырған билер, мырзалардай адамлары болған. Халқылар бек аз. Сонан себеп таласадылар, ашым язық Ноғай басларға да құшағын яйып, науы Ноғайдыкі деп көп кешкім тұрғанлар мұрсат бермеділер оға. Ухтып қылу өтпе, язба азат етпе, мүлі нағайский героический епес, эпос 90-шы иыларда шықты, а шықпа керек еді 70-80-шы иыларда. Ондай амал ол таппады. Ем тарихты язғанда да бізге айттырмада амал болғай. Мүлі Качикаев шығарды 80-шы иыларда кітап. Ну, сондан соң, мүлі 2000-лардың басында Кадыниязов шығарды Ноғай ладын ақында кітап, ансон Трипавлов шығарды. Ал ем сонынан бірге басқалар да Ноғай тарихтың бетлерін аударып, бізікі мызыққа Юсуп Мырза, бізікі Сүйінбеке Тотай деп язадылар. Неге десең, олардан қалған икон асава бек бағалы, ем әрбір халықтың тарихын ярақсы қландырып көрсетеді. Сон үшін олар дұрыслықты бұзып, хақиқатлықты бұзып, Ноғайды қазақ тарихшылар сөйле, қазақ қызы Сүйінбеке деп жазады, атасы да қазақ хан екен, сейірсіні оқисын. Юсуп Мырзатта татар, қазан татарлар көрсетеділер, көплері татар мырза деп, татар хан деп. Бұзатта дұрыслық жоқ, дұрыслық хақиқатлық бұзылған. Бізде Ноғай мырзалар, бәрі Ноғай мырзалар бойсынған биге. Ноғай ордадың иконы би деген. А бәрі мырзалар сол Ноғай биге неткендер, бойсынғандар. Сонан себеп Юсуп мырза әлбетте Муса бидің ұлы. Ол бастеп болған Едге, Едгеден соң Нурадин, Нурагенден соң Оқас мырза, ансон Муса мырза, Муса мырзадың қондазы деген ханиден болған дүрт ұлы. Сол дүрт ұлдың бірісі Муса мырза болған, Юсуп мырза болған. Оның ағасы Шейх Мамай би өлгенде, оның ясы үлкен болғаннан себеп, ол ағасының орнына би болып Ноғай ордадың тағына отырған. А оның бебесі Исмаил, оның Нурадин болған, Ноғай ордада ол екінші орын болады. Юсуп мырза бек оқымыслы, білімлі адам.
Құранды да, затты да ару білген. Оның тарихты, міне, разрядный приказда, о заманда сөйтіп айтылған, сөйлі архив древних актов деп айтылады, язған орыс Иван Грозныйға хатлары сақланған. Ол бек өктім, хал адем болған. Ем орыстарман, ноғайлардың арасында язысу хатларман, айқас басланынар әдге заманнан бері 200 жыл болады деп, өзінің хатларында бір ту Баленше ере Иван Грозныйдың есіне салады. Ем бізім арамызда икон татымлық болған, байланыслар болған, біз яшамаға керек, біз татым болып, бізім арамызда өксіз бала да, ялғыз адам да, қауіпсіздық елда бір заттан да қорқпа ермеу керек дейді. Емін деп қарағанда ол бек тартылады күн туар халықларға. Бұхар ханлыққа, Хива ханлыққа, Қырым ханлығына. Неге десең, ол Ноғай ордада билеп яшаған ерлердің мажалары сол күн туар халықларман бір мажа болған. О бір. Екілінші тарихшылар айтадылар, со Юсіп Мырзадың заманда Ноғай ордадың бек күшлі, қуатлы заманы болады деп. Неге десең, ол қоңысыларманда, затыларманда ақылы политика үрсткен, яшаған еларда әл Ноғай ордада аруын. Сүйім Беке өз заманның ақылы, білімлі хатынлардың бірісі болған. Ол неше бір тілді білген, оқмаға сүйген, өнершілік пен қызықсынған, оның икон кітап ханасы да болған дейлер. Ама бұл зат Ноғай ордасында әдеттегі зат болған. Соның ақында Алима Аминат Курмансейтова былай дейді. Язу оқу болға жоқ, көтер затты совет власт бергенлер, большевиктер әкелінген деп школдың учебнегінде де, институтта да айтылып тұрады. Мен мені институтта оқығамын. Бірінші курстан соңына шықым, бізде ел сайында история болған, экзаменлерді бергемен, сол ер-ерлан атанеді. Октябр революциясы, акеген оқу, білім, школ, кітап, газет, журнал, бәрі уақыты ең халықларға, и олар соңынан оқып біліп, язып үйренген деп. Тек тешкеріп қаранда әрбір әйелде осы міне ауылды қыдырып шықсақ, біз көреміз афенді молла болған үйді, оқымысылы болған үйді, со бұрын заманда шыққан кітапларды, құранларды, маулықтерді, әбдіктерді бар. Бір 4-5 ауылда, әрбір ауылда бір 4-5 үй бар, сонда затлар сақланған. Ол үйтіп неге болады? Қайдан олар оқып жазып біледілер? Әлбетте, Ноғайлардың ата бабалары, бұрынғы түрк рулар, Ярлыкаповтың айтқанман, 9-10, 11-ші өмірде Ноғай рулар мұсылман болғандар. Олар мұсылман болғаннан себеп, олар оқып язып үйренмеге керек болады Құранды. Не десең, шынты мұсылман Құранды оқып білмеге керек, оның ана тілінде деп жазылады. А Құранның ана тілінде ол араб тіл. Сол үшін халифаттан адамлар со ислам дінін яйғанда, со бір кесекерді алсалар, сонда мешіт салғандар. Сол мешітте намаз қылып өткендер. Намаз қылғаннан соң адамдарды жиып, 4-5 адамды төгіруіне жиып, оқып язып үйреткенлер. Сүйте-сүйте, араб дінімен бірге язу, оқу да яйрап үрленген мұсылманлардың арасында. Ем бұрынғын оғай сон үшін оқып та язып та білген. А билер осын, мырзалар осын, афенді молла осын, қолайы ару болған саудагерлікпен шеккен адамлар болсын. Олар өздерінің балаларын оқып та, язып та үйреткендер. Қыз балаларды, тотай қызларды жиып, олардыға оқу, язуды
ханлар, билер, мырзалар өзлерін үйлерінде бергендер. Оларды үйреткендер өзлерінде со ақсүйеклер, ақсүйек хатын. Олардың қасына әлбетте ер адам оларды оқытқа жоқ. Оларды да оқып жазып білген пішелер үйреткен. Ну, көпсінші моладың етафендердің пішесі. Ну, бике өзі язу оқуды білетін болса, әлбетте ол өзінің баласын, қыз балаларын өз оқытқан. Сонан себеп Сүйінбике де айтулы Ноғай ордадың бидің қызы болғанға, оны да бебейінен иқыры оны туысы Юсіп мырзадың тудықлары қыз балаларды жиып, он бебелерінің балаларын жиып, бір ерде яшаған болсалар, ерде жиып. Бикелер, оқымысылы бикелер оқытқанлар. Ем Сүйінбикеді қарағанда ол құры араб тілін, түрк тілін, фарси тілін біліп қамай, ол латынды білген, басқа европейский тілдерді білген. Ем Сафагирей мырзадың хатынларының ішінде ол бек білімлі, бек ақылы хатын болған деп айтуы міне өмірлерден бері бүгінгеде дейін жеткен. Ноғай ордасы орта өмірлерде үйкен өкімет түзілісілердің бірісі шашылып төгіліп бөлінгенінің көп сылтаулары болған. Ол ем екі яқлы политика ем тысқы сылтаулар, ама ең де біріншісі ордадың бұзылуында екі туған аға інілердің бір тіл таппай бір-біріне қарсы болғаны болады. Өкінішке ата бабамен құрылған күшлі өкіметті оларға артылған сенімді би мырзалар ақламайдылар. Ноғай ордасы ер жүзінен шашылып кетті. Әлбетте, бір өкіметті өз-өзінен шашылмайды. Оның сылтаулары бек көп болады. Ем сылтау болады ол өкіметтің ішінде, Ноғай орданың ішінде. Ем келеді оға сылтаулар тыстан. Сондай көп сылтаулар бар Ноғай ордадың шашылғанына да. Ноғай ордадың дерінің шеті қиыры болмай бек икон орынды сылап яшағаны әлбетте қоңысы ханлықларға біреуі де ярай оқы. Бетінде әнады икон еден суды билеп яшағанлар. Каспийге шығым, басқа суларды билеп яшағанлар, икон ару ерлерді, тоғайлықларды, сонын соң малларды, затларды көп болған. Көтерісті сол Ноғайдың мал мүлкіне көзі қызған. Оны қайтып болса да алмай керек. Озатты, орыста ару айтады, разделяй властву деп. Әлбетте, Исмаил мырза өзінің ағасына бойсынып, соны айтқан етіп, екі ағанды бірге отырып, олардың бас ой болмай кереді, Ноғай ордады сақлау. Егер Юсіп мырзаға оңайлы болған күн туар, қоңысларман сату алу өтпеге, қатнамаға, қатнай береді. Исмаил мырзаға оңайлы болған Меску патшалығыман, Қазан ханлығыман алу сату өтпе, ете береді. Но олардың бас мұраты, күші қаруы, тілвірлік тауып, Ноғай ордады күшлетіп, шашпай яшамаға. Олар озатты аңлағы көпсінші Исмаил, Иван Грозныйдың сауғаларына көзі қызып, Юсіп мырзаға келеділер, сөз үшін елшілер, Қырым ханлығынан, Османлардан, түрктен, Сулейманнан, айтулы Сулейман патшадан. Әлбетте, сол елшілердің арасында, Юсіп мырзадың арасында болған хабарды Исмаил мырза екпей, төкпей әкетіп, язып, өзінің елшілерінен Иван Грозныйға берген. Әлбетте, біз әттетпей керек туеді. Әрбір үкіметтің өзінің сыры сыбыры бар. Әрбір үкімет өзінің политикасын жүргізеді. Ау да ана Исмаилға тіл беріп, тіл беріп, сенің қайда ақылысың, бәленсің, сен бұмаға керексің, би, Юсіп мырза, Юсіп не болады, би, не, деп
сөйтіп екі ағанылыды ұрсыстырады. Ол бір. Екілінші ері де бар. Бетінде екеулерін араларына бұзғындылық түседі. Со Қырым ханлығы болсын, Астрахан ханлығы болсын, Ноғай орда, Қазан ханлығы, тіл бірлік тауып бірге оқылар. Деп қарағанда олардың тілдері де, діндері де бір. Олар бір-бірін сылап, со өзлерінің ерлеріне қанағат етіп, яшаған болсалар, ен бір-бірлеріне демеу болып. Сөйле түреді үкіметлері. Үкіметлері біреулерінің де жоқ, біреу-біреумен сысқай олар. Қазан ханлығын Иван Грозный басып алғанда, Юсуп Мырзадың хани қызын Сүйінбикеді. Есірге Меску гей бергендер. А баласын Иван Грозный шоқындырып, Александр ат деген өтімсігереге ат тағып, а Сүйінбикеді әл спатсы Шихалиге кеуге берген. И Сүйінбикеден біреуді сұрайық, сен барын келем, оға барын келмейм деп. Әлбетті Юсуп Мырзаға бұзат ерағай оқ. Ол қызын қайтармаға шығысқан. Ем Қазан ханлығы опыраған заманда 1552 жылда. Юсуп Мырза айтадылар, тарихшылар, 100 мың адам жиып, Исмайылға айтады барып, сөйле басып, Қазан ханлықты аламыз, мен қызымда кетіп орнына отыртамын, дейді. Исмаил Мырза қардашына демеу болмайды. А ол аз болса, Иван Грозный қатылы береді. Сонан соң, неше кере Юсуп Мырза адам жиып, анда байрақ болса, Исмаил Мырза Иван Грозныйға аяқласып, Юсуп Мырзады ебермей, и Юсуп Мырза өледі, Исмаил Мырзадың қолынан. Сонан заман кеткен соң, Исмаил Мырзады нелері өзін балаларда қоймайды. Ембі зат, бұлай зат язған. Иван Бая, Иван Грозныйға язады. Руымнан, сойымнан айырылдым. Тек ақсақал Юсуп Мырза бір өзі маға ата да, емаға да болған. Өкінеді ол соңында. Но Ноғай ордады сөйтіп шашады. Ноғай ордады Юсуп Мырзады өлтіргеннен соң Юсуптан қалған ер балалардан қорқады. Сонан себеп оның екі ұлын Әл Мырзаман Ибрагимді сақлаушылар, нелер, адамлар ман бірге Иван Грозныйға Мескуге береді. Соның арасында оның бірге асыртын әдемі бар еді Исмаил Мырзадың хатын алып. Мұнда ол язады. Қайтсеңде Юсуп Мырзадың балаларын екі айландырып, Ноғай орда еверме, мен олардан қорқаман, дейді. Иван Грозный оларды икон сыйман, ауларына шығып, көп көтеріп, ерлер, аулар, затлар беріп, алтын зат көтересінде беріп, қайтсе де қалдырады. Ем бір жызам иылларда олар әлбетті мешітке де барғанар, ислам дінінде сылағанар, балалары мырза болған тудықлары, қызлары тотай болғанар, тотай деген атпан айтылған орын атлары там, тотай Фатима, тотай Қайым. Бәленше арқа ауысқаннан соң оларды шоқындырадылар, олар орысқа дөнеділер, мырзалар князь болады, тотайлар княжна болады. Ем сөйлеу заманда әлбетте біз русская геральдикада қарасақ, онда Ноғай еріплер, родословныйларды қарасақ, Ноғай мырзалардың тудықлары бар. Но біреу Иван Андреевич, біреу Николай Борисович, олар тілін, дінін йойған, шоқынған адамлар, олар басқа дінді, басқа культурады өстеді. Ем со шоқынып, ислам дінін йойып, христиан дініне кіргеннен адамлар, олар біздің Ноғай тарихқа еді, Ноғай мүлетке де бір шиді болмайды. Олар келетін адамлар. Сонсын сөйлі сүйеділер жазбаға, анау Ноғайдан болған, анау Ноғайдан болған. Сорау, олар Ноғайға зат еткен, зат еткен оқ.
Ақтарылып аққан қобаның бойлары, құстай қанатын яйған халқым. Мұңлаған елқысы билеген далады, бейіксін ақтаудан сен оғайын. Өмірі рөткен ақшалма киген, яшауды көрген, ер юзын кезген. Кімінде насып, кімлерге қайғы, көплерге дірек сен боласың. Бозасы бір түк қазаны қайнап, қобозы заңрап, озған өмір. Елқы ішінде тұлпарды сұлап, қылышың айлақ болған өткір. Қойдың күнлісін, тиедің тірісін, батыр қуатын көрген халқымсын. Яулар шапқанда өтін ярғасын, ердің юзіне еткен даңқын. Ақтарылып аққан қобаның бойлары, құстай қанатын яйған халқым. Мұңлаған батырын билеген далады, өктемсің ақтаудан сен оғайын. Өмірлер өткен ақшалма киген, яшауды көрген, ер юзын кезген. Кіміне насып, кімлерге қайғы, көплерге дірек сен боласың. Өмірлеріміз ұзаққа созылсын, құрмас тамырды тудай берсін. Кетпес дәулетті, күшті қуатты, насын дәулеттен айырмасың. Қойдың күнлісін, түйедің тірісін, батыр қуатын көрген халқымсын. Яулар шапқанда өтін ярғасын, ердің жүзіне еткен даңқын. Өмірлер өткен ақшалма киген, яшауды көрген, ер юзын кезген. Кіміне насып, кімлерге қайғы, көплерге дірек сен боласың. Бәлі радио тыңдаушылар, сонымен бүгінгі тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған беруіміз соңына келді. Бүгін біз сізге Ноғай ордасының шешеке ятқан заманының соңғы еллары ақында хабарламаға сүйдік. Бұрынғысын білмегеннің керектегісі де жоқ.